Армысыз құрметті көрермен, эфирде халық пен билік бағдарламасы. Сіздермен бірге мен Жанерке Хумар. Бүгін біздің студияда қонақта Алматыдағы АқШ Бас консулының қызметін атқарушы Ананд Кришна мырза келіп отыр. Қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе? Көңіл күйіңіз қалай? How do you feel? How are you feeling? No, I feel good. Ширали Шымкент мені қашанда жылы қарсы алады. Solution көп рахмет. Рахмет сізге де. Енді бұған дейін Шымкент қаласы мен Түркістан облысында болдыңыз ба, жалпы қандай әсер аласыз? Have you visited Шымкент and Turkestan Oblast before, and what were your impressions? I have. I'm lucky. I've been to Shymkent and Turkestan many times, but each time I come here, I'm impressed by the energy, the beautiful city, the opportunities that I see for cooperation between the United States and Kazakhstan. I know that Shymkent is growing rapidly, and I know there's interest among the people to improve their skills in business and in technology, and the United States is proud to work with the Akimat of Shymkent and the people of Shymkent to find opportunities on how we can develop and make Shymkent stronger and more prosperous. Я бұған дейін бірнеше рет келіп көргем, келген сайын жалпы бұл аймақтың әдемілігіне тамсанам, біраз жерді көріп қайттым, жалпы адамдарының энергиясы сондай жақсы, және екі жақты қарым-қатынасымызға АқШ пен Шымкенттің арасындағы байланыстардың дамуына көптеген мүмкіндіктер бар екенін көремін, өйткені Шымкенттің қалай тез өсіп келе жатқан қалай екенін бірден байқауға болады. Жалпы Шымкент тұрғындарында мысалы бизнесті дамытуға, кәсіпкерлікке, технологияға деген қызығушылық өте жоғары, және біз осындағы әкімдік өкілдерімен және халықпен кездесіп жұмыс істеген сайын осы салаларды дамытуға біздің қандай септігіміз тигізе аламыз АқШ тарапынан деп ылғи ізденісте жүреміз. Рахмет. Енді бізде көбінесе Шымкентте қай сала бойынша АқШ инвесторларын тарталады деп ойлайсыз? Which areas do you think are the most attractive might be most attractive for US investments in this region? Sure. Well, the United States is looking to partner with Kazakhstan in a number of areas. And one of the areas we see great opportunity is developing entrepreneurs. We see that entrepreneurs, not only in Shymkent and Kazakhstan, but around the world, are drivers of the economy. When we support new ideas and new interest, and we help small businesses find the necessary funding and learn the necessary skills, this is a great opportunity to help grow the economy and give more opportunities to people across the region. One of the programs that we are supporting here in southern Kazakhstan is known as the Academy for Women Entrepreneurs. This is a program that is funded by the State Department, and we have these programs in more than 100 countries around the world. In southern Kazakhstan this past year, we have trained 100 women entrepreneurs who have started small businesses and are looking to grow their business. So through this program, we've provided English language training so that these entrepreneurs can expand their businesses potentially internationally, and then mentorship and training on what are the next steps to take your business to make it scalable and larger, to make it profitable, and to take your idea and turn that into something that can provide jobs and provide income for bigger and bigger communities. Tomorrow we will be holding a reception. In fact, we have around 20,000 Kazakhstanis who have participated in programs such as AWE, exchange programs and training programs, and we're having a reception here in Shymkent in order to bring those participants together so they can look for further ways to cooperate with each other to support Shymkent's economy and Kazakhstan's economy. Менің ойымша, екі жақты ынтымақтастық құруға болатын салалар өте көп. Олардың ішінде мен атап айтатыным кәсіпкерлікті қолдау деп айтар едім. Өйткені жалпы кәсіпкерлік
кіші болсын, орта кәсіпорындар болсын, Қазақстанда ғана емес, жалпы әлем бойынша экономиканың ең мықты қозғаушы күші болып саналады. Сондықтан кіші және орта бизнесті қолдау, ол деген экономика дамысын десеңіз, ең басты мақсаттардың бірі болғаны жөн. Өйткені кез келген кішкентай идеяны алып бизнесқа айналу потенциалы бар идеяны алып, оны жобаға айналдырып, оны қаржыландыру жолдарын, оны жаңағы тұрақты бизнес жобаға айналдыру үшін құралдар қажет. Біз сол салада мысалы ынтымақтастық орнатуымызға болады деп санаймыз. Оның мысалдары да бар. Біздің мысалы Academy of Women Entrepreneurship, ол entrepreneurs, яғни әйел кәсіпкерлер академиясы деген жобамыз бар. Ол жоба Қазақстанда ғана емес, жалпы 100-ден астам елде жүзеге асып отырған жобалардың бірі. Оны АқШтың мемлекеттік департаменті тікелей қаржыландырады. Былтыр сол жобаның екінші легі осы оңтүстік Қазақстан өңіріндегі 100 әйел адамға, әйел кәсіпкерге ұсынылды. Олар тренингтен өтті, яғни өздерінің кішігірім бизнесі бар, кәсіпкерлігі бар, кәсіпорындары бар әйелдерді жинап, оларға жаңағы олардың бизнесін ірірек бизнеске айналдыру, сол үшін қандай құралдар қажет, кейіндері ол компания, мысалы, олардың кәсіпорындары Қазақстан деңгейіне көтеріліп, жалпы тіпті халықаралық деңгейге көтеріліп, осы өз аймағының экономикасына үлес қосу үшін қажет білімді алуға сондай жақсы мүмкіндік болды. Ол яғни тек аймақтың экономикасына ғана емес, жалпы аймақтың тұрғындарына да өте қажет нәрсе, өйткені жұмыс орындары көбейеді деген сияқты. Біздің сол академия сияқты жалпы жобаларымызға қатысқан тренинг болсын, жаңағы алмасу бағдарламалары болсын, сондай бағдарламаларға қатысқан адамның саны қазіргі күні Қазақстанда 20 мыңнан асады екен. Яғни АқШтың үкіметі ұсынып отырған бағдарламаларға. Ертең мысалы біздің үлкен бір шарамыз өткелі жатыр. Осы аймақта тұратын біздің түлектерге арнап бір күндік форум өткізбекшіміз. Ол форумда жаңағы олардың бәрі бас қосып, бір-бірімен идея алмасып, болашақта қалай бірге жұмыс істеуге болатынын талқылай алатын сондай жақсы платформа болғалы жатыр. Кәсіпкерлік қолдау бұл экономиканың қозғаушы күші деп отырсыз, иә? Ертең әйел кәсіпкерлерді қолдау әсіресе форумы өтеді деп отырсыз. Бұл жерде кімдер қандай пайдалы кеңес бере алады және ол форумға кімдер қатыса алады? Кез келген адам қатысуға бола ма? So you said supporting entrepreneurs is a driver of economies. So tomorrow's forum, since you talked about it, do you think what do you think is the goal, and who are your audience, who can participate? Is that only alumni, or others also can join the forum? Sure. Well, one of the main goals of tomorrow's forum is to bring together people who are motivated to find solutions to shared challenges. We see that our partnership with program participants doesn't end when the program ends. Somebody may participate in a one-year training or an exchange to the United States for 3 weeks, but what we're looking to do is create a long-lasting partnership, and more importantly, partnerships between our participants. So for tomorrow, what we hope is by bringing these participants together, they can share with each other what are some of the lessons that they've learned, what are some of the challenges they face, what are some of the opportunities they see, and maybe that they can work together beyond that. We ultimately see that when we support training and development and cooperation, whether here in Kazakhstan or anywhere, ultimately all of us benefit around the world, because a solution that may apply to Shymkent may be one that we can use in the United States as well, just as when we have experiences in the United States, we try to share what we've learned in order to try to address challenges elsewhere. So that's one of the main goals of tomorrow's event.
ертеңгі шараның басты мақсаты ол осы өңірде тұрып жатқан, біздің бағдарламаларға қатысқан немесе қатыспаған болуы да мүмкін. Сол кәсіпкерлікке қызығатын, сол салада жұмыс істеп жүрген адамдардың басын біріктіру, және олардың мысалы бәріне ортақ қандай да бір мәселелер бар болуы мүмкін. Сол мәселелерге деген шешімді бірге іздеуге мүмкіндік беру. Өйткені біздің түсінігімізде жаңа серіктестік дейміз ғой, ынтымақтастық, серіктестік, ол деген тек қана жаңа Қазақстанның азаматтарын біздің бағдарламаларға қатыстырып, 3 апта, мысалы олар 3 апта АқШта өткізді дейік, алмасу бағдарламасы аясында немесе тренингтен өтті дейік. Содан кейін бағдарлама аяқталғанда ол серіктестік аяқталып қоймайды. Ол сол кезде басталады біздің ойымша. Өйткені бағдарламамыз біткеннен кейін біз осындай шаралар арқылы өзіміздің түлектерімізбен байланысты сақтап қалғымыз келеді. Олардың идеяларын тыңдағымыз келеді. Оларға ары қарай қолдау көрсеткіміз келеді. Сосын серіктестіктің тағы бір түрі біздің ойымша ол жаңағы біздің түлектердің арасындағы өзара алмасу, өзара серіктестік. Олардың арасындағы серіктестік тіпті біздің жаңа берген мүмкіндіктен де бағалырақ менің ойымша. Өйткені олар жаңағы әркім өзінің саласында жүріп өткен жолында қандай да бір сабақ үйренеді, қандай да қиындықтарға ұшырайды, және оларға шешім табады. Солармен сол тәжірибемен бір-бірімен бөлісу ол өте маңызды нәрсе. Өйткені ондай жаңағы алмасу Қазақстанның аясында ғана емес, Шымкенттің аясында ғана емес, модель ретінде кез келген елде қолданылуы мүмкін. Біздің осы жасап жүрген жұмысымыз арқылы түсінгеніміз, сол жаңағы байланыс орнату арқылы кез келген елдегі проблема басқа елде де кездесуі мүмкін, және оның оны шешу моделі, шешу жолы сол басқа елде де мысалы пайдасын тигізуі мүмкін. Сол менің ойымша ең түпкі мақсаты, осындай шаралардың ең түпкі мақсаты сонда жатыр. Бұл тренингтерге қатысу түлектердің саны 20 мыңнан асады дедіңіз. Тренингке қатысу критерийлері қандай? Кімдер қатыса алады бұған? Қалай қатыса алады? Мысалы, кез келген адам сол тренингтің түлегі бола ала ма? Мен мысалы бола алам ба? So you said you have more than 20,000 alumni who participated in your trainings, exchange programs. What are the criteria to become your alumni? Who can become your alumni? For example, someone like me, can I be part of those programs? And how do you decide, how do you choose your participants? Absolutely. We have many different training and exchange programs that we run either here in Kazakhstan or exchange programs bringing people to the United States. And this spans all age ranges and backgrounds and skills, because there's so many ways in which we're looking to cooperate. So at one end, one of our most well-known programs is known as the Future Leaders Exchange Program, FLEX. And this is a program that brings high school students from Kazakhstan for a one-year exchange program. They do 1 year of high school in the United States. And it's one of my favorite programs because for me, imagining when I was 16, 17 years old, what an amazing experience it would have been to travel to another country and not only be a tourist for 1 or 2 weeks, but to really spend a year and learn the culture. And it creates this lifelong bond. And I'm excited that this is the first year actually that we now have American high school students who are in Almaty doing the same program in this direction. But going from there, we have exchange programs known as IVLP, the International Visitor Leadership Program. And these are shorter term exchange programs, usually 2 or 3 weeks. And there are different subjects and areas that include journalists like yourself, as well as politicians, civil society activists, artists, and so a wide range, because ultimately we see these exchange programs as an opportunity for talented individuals from Kazakhstan to share their expertise and their best practices with Americans and people around the world. And by sharing those ideas with each other, we all learn and get better in whatever the field might be. So absolutely, we would welcome the opportunity to see if there's an exchange program that might work for you. Әрине, біздің ол жаңағы бағдарлама алмасу бағдарламалары мен тренингтердің түрі өте көп.
олар не Қазақстанда өтеді, не жаңағы АқШқа бару арқылы. Әртүрлі жасқа арналған, әртүрлі тәжірибеге арналған, әртүрлі сала мамандарына арналған бағдарламалар көп. Солардың ішінде мен мысалы өзім ең көп ұнататыным флекс бағдарламасы, мүмкін естіген боларсыздар. Болашақ лидерлердің алмасу бағдарламасы деген біздің жоғарғы сынып оқушыларына арналған бағдарлама. Жоғарғы сынып оқушылары 10-ші не 11-ші сыныпта оқып жүрген, сыныпқа өтіп жатқан балалар АқШқа барып, АқШта 1 жыл бойы америкалық мектепте оқып, америкалық отбасымен бірге тұра алады ол бағдарламамен кеткен балалар. Ол мен үшін, мысалы, өзімді елестетсем, сол жаста ол деген менің ойымша бір арман сияқты, өйткені басқа елде тұрып көру, Америка сияқты елде тұрып көру, ол 1 жыл бойы тұрып, турист ретінде барып қайту емес, 1 жыл бойы тұру, ол яғни бойыңа сол елдің талай құндылықтарын, ерекшеліктерін сіңіріп қайтасың. Ол өмір бойына адаммен бірге қалатын сондай бір жақсы тәжірибе деп ойлаймын. Биыл біз Қазақстанға сол флекс бағдарламасының флекс аброуд деп аталатын, яғни америкалық оқушыларды Қазақстанға алып келетін сондай бірінші легін қабылдадық. Қазір Алматыда біршама америкалық оқушы тұрып жатыр, қазақстандық алматылық мектептерде оқып жүр. Ал егер тәжірибесі бар мамандар туралы айтсақ, оларға арналған біздің IVLP деген өте беделді бағдарламамыз бар. Ол түрлі тақырыптарда, түрлі салаларға арнап жасалады. Ол 2-3 апта ғана созылатын қысқарақ форматта өтетін бағдарлама. Ол журналистерге арналған болуы мүмкін, саясаткерлерге, азаматтық қоғам өкілдеріне немесе өнер адамдарына түрлі салаларға да ұсынылады. IVLP-дің басты мақсаты оған қатысатын топта әр елдің өкілі болуы мүмкін. Ол жаңағы мен осының алдында айтып өткендей, ой алмасу, жаңағы неше түрлі шешімдермен бөлісу, бірге шешім табу деген мақсатқа сай келетін бағдарлама. АқШта сол өткізген 2-3 аптаның ішінде қатысушылар өздерінің тәжірибелерімен бөліседі. Жаңағы АқШтағы әріптестермен немесе басқа елден келген әріптестермен бөлісіп жатады, және ары қарай бірге жұмыс істеулерін, жаңағы байланыстарын үзбей жылдар бойы сақтап қалады. Рахмет. Енді мынау шетелдік туристердің келуі әлемдік қарым-қатынаста сөйлейтін гидтерге сұраныс арттырады. Осы тұста АқШ елшілігі өңірлерде ағылшын тілін үйрету жобаларын бастаған. Осы жобалар туралы біраз тарқатып айтып беріңізші. If we speak about tourists, one of the ways to, well, not ways, but requirements to welcome tourists is to have more people who are able to speak in English, especially tourist guides. And speaking of English language, what kind of programs do you have in our region to develop English language learning? Yes, that's another area of focus for the U.S. mission, is to provide English language training for exactly that reason, that the ability to speak English opens up opportunities, including increased tourism in the region. So here in Shymkent and the broader Turkestan region, we have different English language professionals known as English teaching assistant. They're part of the Fulbright program, this famous program that provides U.S. exchange scholars and as well as researchers. But our Fulbright English teaching assistant is here in Shymkent for the whole year and providing English language training both at universities as well as with smaller groups, and attempting to increase and improve English language skills in order to, again, provide opportunities for anyone from tour guides to other professionals. We also provide English language training for younger audiences, and this is primarily through a program known as Access. Our Access English language program is a 2-year language program, and it's usually for teenagers in that age range. So these groups, usually from areas that maybe don't have other access to English language, we provide after-school teaching in English language, and it's amazing to see at the start of the 2 years
their English level is basically at my Kazakh level, but they can say salametsuspe and things like that. And then by the end of the 2 years, I can't even get in a word because their English is so good and everyone is talking so fluently. So it's amazing to see how quickly the students progress. So I'm going to be seeing a couple of these access programs over the next 2 days while I'm here in Shymkent, and I'm so excited to see their progress. Дұрыс айтасыз, ағылшын тілі біздің көп басымдылық беретін салалардың бірі. Ағылшын тілін үйренуді қолдау, өйткені жаңа өзіңіз айтып отырған себеп, дұрыс айтасыз, оның себебі жаңа ағылшын тілі көптеген мүмкіндіктерге жол ашатын өте қажет құрал, осы күні. Олардың бірі, мысалы, ол мүмкіндіктердің бірі жаңа туризм дамыту. Туризм дамыту олардың біреуі ғана деп айтсақ болады. Біз Шымкент пен Түркістан облысында ағылшын тілін мысалы қолдаудың бір жолы біз Шымкентке де Түркістанға да Fulbright бағдарламасы арқылы English Teaching Assistant дейді. Ағылшын тілін оқыту, ағылшын тілі мұғалімнің ассистенті деген сондай статустағы ағылшын тілі мұғалімдерін шақырдық. Бір жыл бойы осы Шымкентте, Түркістанда тұрып, олар ағылшын тілін оқытады. Ағылшын тілін оқытып қана қоймайды, зерттеулермен де айналысады, жаңағы өздерінің осындағы әріптестермен бірге жұмыс істеп, ағылшын тілін оқыту әдістемелерін жақсартуға көмектеседі, студенттерге сабақ береді, басқа да қосымша түрлі шараларға қатысып жатады. Ол деген осы сіздердің өңірдегі ағылшын тілін дамыту деңгейіне көп әсер етеді деп сенемін, өйткені біздің ол ағылшын тіл мұғалімдері тұрақты түрде келіп тұрады сіздердің қалаға. Ол жаңағы өзіңіз айтқан гидтерден бастап басқа да саладағы мамандардың ағылшын тілін жетік білуіне жаңағы үлесін міндетті түрде қосады деп ойлаймын. Одан бөлек біз жастарға арнап та жүргізетін тұрақты түрде осында ұсынатын бағдарламамыз бар. Ол Access деп аталады. Ол 2 жылдық ағылшын тілін тегін оқу курсы. Ағылшын тілінен бөлек ол жаңағы көшбасшылық, өз-өзіне сенімділік деген сияқты басқа да білім береді осы Access бағдарламасы. Ол жаңағы басқа ағылшын тілін оқуға басқа мүмкіндігі жоқ немесе шектеулі өңірлерге апарамыз біз ол бағдарламаларды. Сонда біздің ылғи да таңғаламыз, мысалы Access бағдарламасына жаңа түскен бала, ол жасөспірімдерге арналған бағдарлама. Енді бастайтын кезінде олардың ағылшын тілінің деңгейі жаңағы менің қазақ тілім сияқты сәлеметсіз бе, қалыңыз қалайдан аспайды, бірақ 2 жыл өткеннен кейін олардың жаңағы прогрессін көру, жетістігін көру қашан да әрқайсымызға сондай қатты әсер етеді, өйткені олар 2 жылды бітіргеннен кейін судай сөйлеп тұрады ағылшын тілінде. Ол деген олардың болашағын толық өзгертетін сондай бір жақсы әсері бар. Қашанда Access'ті бітірген балалардың болашағы сондай жарқын болып жатады, жаңа қалаған оқуларына түседі деген сияқты. Осы бүгін ертең осы біз сіздердің өңірдегі Access бағдарламасының балалармен кездеспекшімін, барып көрмекшімін, олардың прогрессін көру әрқашанда сондай өзіме ұнайтын нәрсе. Тамаша, бұл Access жобасы қашанға дейін жалғасады? Соңғы сұрақ. And one last question, for how long the Access program will last here? Sure. The Access program, each program lasts for 2 years, but we continue to add new classes and new groups. And so we have some groups in the Turkestan Oblast who are nearing the end of their 2-year class, and others that just started a few months ago. And I should add generally, all of these programs that I'm describing, whether it's English language or exchanges, all of them are free to the people of Shymkent, to citizens of Kazakhstan, because the United States, as a policy, we believe that this investment is an investment for the world. It benefits Kazakhstan, it benefits the United States, it benefits all of us, and so we do make it available for free. Жалпы Access бағдарламасының әрқайсысы 2 жыл бойы, 2 жылға созылады, 2 оқу жылы бойы оқиды балалар. Түркістан облысында
бір бағдарламамыз Түркістан облысындағы жақында аяқталғалы жатыр, сол 2 жылын аяқталғалы жатыр. Тағы біреуі енді ғана басталды. Ол деген әр бағдарламаның өзінің басталу мезгіліне қарай, бірақ олар аяқталған сайын біз жаңасын қайтадан бастап отырамыз. Сонда әрбір легі 2 жыл бойы оқып отырады. Менің тағы бір қоса кетерім, біздің жаңағы мен айтып өткен ағылшын тілі бағдарламалары болсын, алмасу, тренинг болсын, қай бағдарламаны ұсынбасақ та, біз оны тегін ұсынамыз қашанда. Өйткені біз оны тек Қазақстанға, Қазақстан халқына жасап отырған инвестиция деп қана түсінбейміз. Ол біздің бүкіл әлемге деген, әлемдегі әлем азаматтарына дейік жасап отырған инвестициямыз. Өйткені бүкіл әлемнің потенциалын дамуға қалай болса да ол үлес қосады деп ойлаймыз. Қазақстан халқының солай білімді болғаны, жаңағы сол бағдарламалардан өздеріне алған пайдасы бүкіл әлемге деген қосатын үлес қоса алады соның арқасында деп ойлаймыз. Жақсы. Рахмет, көп уақыт бөліп келгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Жұмыстарыңыздан тек қана сәттілік тілейміз. Thank you so much for your time. Қадірменді көрермен, біздің студияда қонақта болған Алматыдағы АқШ Бас консулының қызметін атқарушы Ананд Кришна мырза болатын. Бізбен бірге болғаныңыз үшін рахмет. Келесі кездескенше сау болыңыздар.